Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданы Үштиек ауылы Ақтай лақпиятында орта мектептің 10 сынып оқушылары Ілияс, Күнер және Атқа Зарина. Бүгінгі Смарт Сарба сайысына жасалған Лего робот жобамыздың аты Смарт Ауыл деп аталады. Бұл роботтың мақсаты адам өміріндегі жұмыстарды жеңілдету болып саналады. Бұл адамдарға таптырмас көмекші робот. Адамдар күнделікті өмірде барлық жұмысты істеп үлгермей жатады. Біз осындай қиындықтарды шешуде Смарт Ауыл жобасына дәл осындай робот құрастырдық. Мысалы, балаларды түрлі түсті текшелеп алды. Робот сызық бойымен жүре отырып, жасыл текшені хайуанаттар бағына, сары текшені кинотеатрға, көк текшені мектепке, ақ текшені үйге апарады және робот дәл осындай принциппен жұмыс жасайды. Ал енді құрылысына келетін болсақ, бір микрокомпьютер, екі үлкен мотор, екі орташа мотор және де 4 түс датчигі. Екі астындағы түс датчигі бізге роботтың сызық бойымен жүруін қамтамасыз етеді. Ал алдыңғы түс датчиктер болса, бізге текшелердің түсін анықтауға, ажыратуға көмек береді. Біздің роботымыз текшелердің түсін ажыратқаннан кейін екі орташа мотор оның ұстағыштары арқылы біздің текшелерді қысып алып, оны белгіленген орнына жеткізеді. Біздің робот жылдамдығы 100-ден алдыға қарай 4 қадам жүреді және қуаттау аймағына нысанды жеткізеді. Артқа қарай жүріп, қара сызық қоймен сауда үйіне жасыл текшені алып, оны хайуанаттар бағына апарады. Дәл осылай қалған текшелерді өзінің керек жеріне жеткізіп, қайтадан өзінің бастапқы орнына қайтып келеді.